Дүние жүзі тарихынан ОПТ-да кездесетін 100 дата. Ежелгі шығыс өркениеті тарихы кезеңі біздің заманымыздан бұрынғы 4-ші мыңжылдық пен біздің заманымыздың 5-ші ғасыры. Египет пен Хет мемлекеттері арасындағы әлемдегі тұңғыш бітімшарт біздің заманымыздан бұрынғы 1280 жыл. Хамурапидің Вавилон мемлекетінің басқаруы Хамурапи заңдары біздің заманымыздан бұрын 1792-1750 жылдар аралығы. Қытай аумағындағы алғашқы орталықтанған мемлекет Цин империясы біздің заманымыздан бұрынғы 221 жыл. Александр Македонскийдің билік етуі біздің заманымыздан бұрын 336-323 жылдар аралығы. Ежелгі Рим тарихындағы республика кезеңі біздің заманымыздан бұрынғы 509-27 жылдар аралығы. Ежелгі Рим империясының батыс және шығыс болып бөлінуі біздің заманымыздың 395 жылы. Батыс Рим империясының құлауы біздің заманымыздың 476 жылы. Франк мемлекеті мен Меровингтер әулетінің негізін қалаушы король Хлодвигтің билік құруы 481-511 жылдар аралығы. Император 1-ші Юстинианның билік етуі 527-565 жылдар аралығы. Ислам дінінің негізін қалаушы Мұхаммед пайғамбардың өмір сүрген жылдары 570-632 жылдар аралығы. Киев Русия мемлекетінің құрылуы 882 жыл. Салжықтардың кіші Азияны жаулап алуы 11-ші ғасыр. 1-ші крест жорығы 1096-1099 жылдар аралығы. Ағылшын парламентінің құрылуы 1265 жыл. Францияда бас штаттардың шақырылуы 1302 жыл. Англия мен Францияның арасындағы 100 жылдық соғыс 1337-1453 жылдар аралығы. Қытайда Мин әулетінің билік етуі 1368-1644 жылдар аралығы. Тоқтамыс ханның Мәскеу қаласын басып алуы 1382 жыл. Түріктердің Константинопольді басып алуы 1453 жыл. Англиядағы Алқызыл және Ақ Раушандар соғысы 1455-1485 жылдар аралығы. Англияда Тюдорлар әулетінің басқаруы 1485-1603 жылдар аралығы. Христофор Колумбтың Американы ашуы 1492 жыл. Лютердің 95 тезисін жариялап, индульгенцияға қарсы шығуы 1517 жыл. Фернан Магеллан тұңғыш дүние жүзін айналып шығу саяхаты 1519-1522 жылдар аралығы. Реформация нәтижесінде Германияда князьдер мен императордың арасында Аугсбург бітімінің жасалуы 1555 жыл. Францияда бурбондар әулетінің билікке келуі 16-шы ғасырдың аяғы. Ағылшындық Ост Үнді компаниясының құрылуы 1600 жыл. Жапонияда Токугава әулеті сегундарының билік етуі 17-шы ғасырдың басы, 19-шы ғасырдың екінші жартысы. Солтүстік Америкадағы ағылшындардың алғашқы тұрақты қонысы Джеймстаунның негізі қаланды 1607 жыл. Ресейде Романовтар әулетінің билік құруы 1613-1917 жылдар аралығы. Ағылшындық буржуазиялық революциясының басталуы 1640 жыл. 1-ші Петрдің патшалық етуі 1682-1725 жылдар аралығы. Солтүстік соғыс 1700-1721 жылдар аралығы. 7 жылдық соғыс Англия мен Франция арасында 1756-1763 жылдар аралығы.
Император Тян Лун европалықтардың Қытайға келуіне тыйым салуы 1757 жыл. Ақштың құрылуын жариялаған тәуелсіздік декларациясының қабылдануы 1776 жыл. Ақш конституциясының қабылдануы 1787 жыл. Бастилияның алынуы, француз революциясының басталуы 1789 жыл. Францияда адам және азамат құқықтары декларациясын қабылдауы 1789 жыл. Францияда Наполеон Бонапарттың император атағын қабылдауы, бірінші империяның құрылуы 1804 жыл. Ресейде Наполеон әскерлеріне қарсы отан соғысы 1812 жыл. Лейпциг түбіндегі халықтар шайқасы 1813 жыл. Вена конгресі 1814-1815 жылдар аралығы. Ақшта Монро доктринасының жариялануы 1823 жыл. Осман империясындағы Танзимат реформасы 1839-1870 жылдар аралығы. Қытайдағы Тайпиндер көтерілісі 1850-1864 жылдар аралығы. Қырым соғысы 1853-1856 жылдар аралығы. Бірінші Жапон-Американ келісім шартына қол қойылуы 1854 жыл. Итальян корольдығының құрылуы 1861 жыл. Ресейде басыбайлылық құқықты жою туралы манифест 1861 жыл. Ақштағы азамат соғысы 1861-1865 жылдар аралығы. Версальда Герман империясы құрылуының жариялануы 1871 жыл. Герман империясының конституциясының қабылдануы 1871 жыл. Франция-Пруссия соғысы 1870-1871 жылдар аралығы. Орыс-түрік соғысы 1877-1878 жылдар аралығы. Берлин конгресі 1878 жыл. Германия, Австрия-Венгрия және Италия араларындағы үштік одақтың құрылуы 1882 жыл. Жапония конституциясының қабылдануы 1889 жыл. Орыс-жапон соғысы 1904-1905 жылдар аралығы. Алғашқы орыс буржуазиялық демократиялық революциясы 1905-1907 жылдар аралығы. Антанта соғыс одағының құрылуы 1907 жыл. Бірінші дүниежүзілік соғыс 1914-1918 жылдар аралығы. Ресейдегі Ақпан революциясы және Қазан революциясы 1917 жыл. Париждегі бейбітшілік конференциясы 1919 жыл. Вашингтон конференциясы 1921-1922 жылдар аралығы. КСРО-ның құрылуы 1922 жыл. Түркия республикасының құрылуы 1923 жыл. Әлемдік экономикалық дағдарыс 1929-1933 жылдар аралығы. Германияда фашистік диктатураның орнауы 1933 жыл. Жапонияның Қытаймен соғысының басталуы 1937 жыл. Мюнхен келісімі 1938 жыл. Өзара шабуылдаспау туралы КСРО-Герман пактісі 1939 жыл. Екінші дүниежүзілік соғыс 1939-1945 жылдар аралығы. Германияның КСРО-ға шабуылы 1941 жыл. Сталинград шайқасы 1942-1943 жылдар аралығы. Курск шайқасы 1943 жыл. Тегеран конференциясы 1943 жыл. Біріккен ұлттар ұйымының жарлығының қабылдануы
1945 жыл. Екінші дүниежүзілік соғыста Германия мен Жапонияның женілуі, екінші дүниежүзілік соғыстың аяқталуы 1945 жыл. Трумен доктринасы, Маршалл жоспары 1947 жыл. НАТО-ның құрылуы 1949 жыл. Кореядағы соғыс 1950-1953 жылдар аралығы. Варшава келісім шарты ұйымының құрылуы 1955 жыл. Суэц дағдарысы, Египетке қарсы үш шақты басқыншылық 1956 жыл. Францияда 5-ші республиканың құрылуы 1958 жыл. Космонавт Гагариннің ғарышқа алғашқы ұшуы 1961 жыл. Кариб дағдарысы 1962 жыл. Жерде, суда және ауада ядролық сынақтарды өткізбеу туралы Мәскеу шарты 1963 жыл. Ақштың Вьетнамдағы интервенциясы 1965-1973 жылдар аралығы. Варшава шартына қатысушы елдердің Чехословакияға әскерлерін енгізуі, Прага көктемі 1968 жыл. Пәкістан-Үнді соғысы 1971 жыл. Хельсинкидегі қауіпсіздік пен ынтымақтастық жөніндегі Европа кеңесінің актісі 1975 жыл. Иранда шахқа қарсы революция 1979 жыл. Ауғанстандағы КСРО қарулы күштерін енгізу 1979 жыл. Ирак-Иран соғысы 1980-1988 жылдар аралығы. КСРО-ның ыдырауы, ТМД-ны құру туралы декларацияға қол қойылуы 1991 жыл. Европалық одақтың құрылуы туралы Мастрихт келісімінің жасалуы 1992 жыл. Шанхай ынтымақтастық ұйымын құру туралы мәлімдеме 2001 жыл. Араб көктемі, Египет, Тунис, Ливиядағы революциялар 2010-2011 жылдар аралығы.